Армысыздар, ардақты ағайын, ақпараттық танымдық қайырлы таң сазды бағдарламасы сіздердің назарларыңызда. Бүгін сәрсенбі, қазан айының 15-сі. Бүгінгі хабарымызда бейнелі өнерінің 20-шы ғасырларға тиесілі жәдігерлерін тамашалап, бүгінгі таңдағы орта білім беру жүйесіндегі жас мамандар жайлы мағлұматқа қаныға, әлемнің мәдени жаңалықтарына назар аударып, елімізге белгілі ақын Владимир Гундаревтің еске алу кешінде болып, ақын шығармашылығына тәнті боласыздар. Құрметті көрермен, таңдарыңыз арайлы болсын дейміз. Ал енді 15-ші қазанның маңызды оқиғаларына көз жүгіртсек. 1999 жылы 15-ші қазанда Солтүстік Қазақстан облысының Айыртау ауданында Қарасай мен Ағынтай батырларға арналған мемориалдық кешен тұрғызылса, Оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданындағы Тұрар Рысқұлов атындағы ауылда Мұхаммед Хайдар Дулатиға ескерткіш орнатылған екен. 1999 жылы Түркістан қаласындағы Маяковский көшесіне ақын Сабырхан Асанов есімі берілді. 2009 жылы 15-ші қазанда Оралдағы Қазақстан кинотеатрында Біржан Сал көркем фильмнің таныстырылымы өтіпті. Бұл Қазақстанның халық артисі, белгілі актер Досхан Жолжақсыновтың режиссер ретіндегі тұңғыш туындысы болатын. Біржан Сал кейінгі жылдарда ұлттық кино өнерінің қазынасына қосылған аса айшықты туындылардың бірі болып табылады. Сонымен бүгінгі басталған жұмыс күні сәтті болсын, ән көңілдің ажары. Көңілімізді көтеріп, жан сусындатар әсем әнге кезек береміз. Жастығыңнан жалауы қолдың.
бір теңін, сен жүрсің жоқтай болып. Түңілдірмей, көрінші көзім ұлды. Түнгі тауда, көрінген ұрттай Ал енді бүгінгі күннің мәдени шараларына ораламыз. Астана опера мемлекеттік опера және балет театрында Қазақстан Республикасының және Татарстан Республикасының халық артисі, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театрының солисі Нұржамал Үсенбаеваның жеке концерті өтеді. Қазақстандық опера сахнасы саңлағының мерейтойлық концертінде Украинаның халық артисі Игорь Барко және Европалық опера сахнасының жас жұлдызы чехиялық баритон Филипп Банжак өнер көрсетпек. Қалибек Қуанышбаев атында Қазақ мемлекеттік академиялық музыкалық драма театрында заңғар ақын Мұқағали Мақатаевтың поэзиясымен өрілген өмірінен өрнекті мағлұмат беретін Серік Тұрғынбекұлының Мұқағали поэтикалық драмасының кезекті көрсетілімі өтеді. Әр қазақтың кеудесінде жыр болып жатталған ақын жырларымен сусындап, лирикалық әдемі әлемге бойлағыңыз келсе, спектакльді көруге келіңіз. Алматыда Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейі жас суретші Нұрбол Нұрахметтің түпкі сана атты жеке шығармашылық көрмесін ұсынады. Жас суретшінің санасындағы серпіліспен жан дүниесін мазалаған ойларды білгіңіз келсе, көрмеде жолығайық. Біз уақыт бәріне төреші дейміз. Мысалы, 20-шы ғасырда бейнелеу өнері қалай дамығанын, қандай мектептен бастау алғанын сол дәуірде өмір сүріп, шығармашылықпен айналысқан суретшілердің туындыларын тамашалап қана жауап табаламыз. Тақырыпты тілшілеріміз жалғастырады. Музей сөзі грек тілінен енген, аудармасы муза сарайы дегенді білдіреді. Әлбетте, көне заманда шабыт қанатын байлаған өнерпаздардың туындылары орналасқан орталық ретінде қолданысқа енген екені рас. Десек те, бүгінгі мұражайлардың қызметі мен қоғамдағы мән мағынасы едәуір күрделене түскен. Бүгінгі музейлер түрлілігімен де ерекшеленеді. Елордамызда осындай салалық музейдің бірі заманауи өнер мұражайы қала тұрғындары мен қонақтары үшін 20-шы ғасырдан сыр шертетін антиквариаттарды паш етуде. Музейде қойылған 300-ден астам жәдігердің әрқайсысы өзіндік тарихын баяндап тұрғандай. Көне Еуропа сарайларында қойылатын темір сарбаз да кезінде қажетті құжаттарды сақтайтын секретерлер де осында. Ал мына испандық бар өзінің жасалу шеберлігімен адамды тамсандырмай қоймайды. Бұл бізде испандық стильдегі бар. Ол жаңғақ ағашынан және металдан ағашты ою арқылы жасалған. Және де ішінде осы әскери витраждармен безендірілген. Антикварлық заттар өзінің тарихи құндылығына сай қымбат болып келеді. Айталық мына сағат император Наполеон замандастарының бірінің үйінде тұрған екен кезінде. Осындай бағалы жәдігердің құны бүгінгі таңда 40 мың евроға барып жығылады. Ол осы ағаштан, қоладан және таспақаның қабығынан жасалған. Және де алтынмен қапталған, ал циферблаттары эмаль материалынан жасалған. 20-шы ғасырдың ортасына тиесілі мына граммофон әлі де әуелетіп, тыңдарманға теңдессіз әсер етеді. Мұражайдың келесі залында кеңес заманының өнерпаздарына арналған соцреализм деп аталған көрмеде өз қызметін бастады. Кеңестік кезеңге арналған көркем өнер туындылары да қонақтарға ләззат сыйлап, тарихи маңызды оқиғаларды еске түсірмей қоймайды. Болашақ білімді ұрпақтың қолында. Ол үшін орта мектептегі білім сапасы өте жоғары болуы тиіс. Бүгінгі таңда еліміздің орта мектептерінде білікті ұстаздар бар ма? Осы бір сауалға біздің тілшілеріміз жауап іздеп көрген еді. Ұрпақ болашағы халқымыздың келешегі қазіргі ұстаздардың қолында. Мектептің басты тұлғасы жүрегі мұғалім. Әділет Нұрғалиев Алматы қаласы нөмірі 107-ші лицейдің ұстазы. Жас болса да оның алға қойған мақсаты отанын туған жерін, ұлтын сүйетін ұлтжанды парасатты азамат тәрбиелеу. Қазіргі таңда 21-ші ғасырда ұстаз болу ол оңай шаруа емес сияқты.
жастар тарапынан осы мектеп лицейімізге мұғалім болып келу себебіміз болашақ ұрпаққа, өзіміз сияқты жас ұрпаққа, өскелең ұрпаққа тәлім тәрбие беру, жетілдіру, жаңа инновациялық технологиялармен таныстыру, және де болашақта шет елдерге шығарып оқушыларды дарындылығын таныту, және де оқушылармен әрқашан жастармен оқушылар тез тіл табысады ғой. Яғни өзімізбен бірге тіл табысып, бірге түрлі іс-шараларды ұйымдастырып жұмыс істеу. Бала тәрбиелеу ұлы міндет. Ол міндетті атқарушы ұстаз. Ал ұстаздың негізгі құралы сабақ демекші, нөмірі 107-ші лицейдің жас ұстаздары өскелең ұрпаққа үлкенге құрмет көрсету аясында ашық сабақ өткізді. Ашық сабақты біз тақырыптық атаулы күндерге байланысты ондай іс-шаралар үнемі жүргізіп тұрады. Жаңағы жас ұрпақты азаматтық патриоттық тәрбиеге, өз отанын сүюге, адамгершілік қасиеттерін қалыптастыру үшін осындай шаралардың маңызы зор деп білемін. Бұл күні білікті де білімді елінің ертеңгі болашағын ойлаған оқушылар ардагер қарттарға сый құрмет көрсетті. Ашық сабақ аясында оқушылар өз өнерлерін ортаға салды. Бүгінгі таңда жастардың мектепке келе бермейтіні айдан анық нәрсе, бірақ біз өзіміздің алдымызда сабақ берген ұстаздарымыздың тәлімгер аға оқытушылардың арқасында біз осы мектепке бет бұрдық деп ойлаймын. Себебі адамшылықтың алды махаббат дейді абай атамыз. Балаларға деген олардың дарынды қабілетін шығармашылық іздену жұмыстарын шыңдау мақсатымен осы махаббатты, яғни ұстаз бен оқушы арасындағы махаббатты одан әрі жетілдіру мақсатында осы мектепте жұмыс жасап жатырмыз. Ұстаз білгенін үйрету шағына емес, оның тұла бойы тоңған өнеге. Сондықтан да ұстаз әрқашанда барлық адамның бойынан жақсылығы іздейтін, ізгі ниет иесі болып қала бермек. Ал ұстаз бен шәкірттің арасындағы қарым-қатынас осындай ашық сабақтардың арқасында нығая түсетіні анық. Қымбатты көрермен, ұлтты ұйытып, жас ұрпаққа тәлімді тәрбие беруде елімізде қазақ тілінде шығатын басылымдар да өз үлесін қосып келеді. Сондай өзіндік ұстанымы бар журналдардың бірі Ақжүніс Астана журналы десек, қателеспейміз. Бүгін осы басылымның бас редакторы Сәуле Абидинова ханым біздің студиямызда қонақта. Сәуле, қош келдің. Рахмет. Өзіңді көргеніме қуаныштымын. Ақжүніс Астана журналын барлығымыз білеміз. Бұл баяғы тележобаға қатысты. Соның жалғасы ретінде шығарылған журнал ма? Солай деуге болады. Ақжүніс деген енді кезінде тележоба болған халық білет, халықтың есінде. Ол тележоба жабылып қалғаннан кейін арада 7-8 жыл өткенге дейін жұрт әлі сұрайтын жаңағы қайдасыз, неге кетіп қалдыңыз, сол бағдарлама қайда, неге жабылып қалды деп. Соның күндердің күнінде отырып ойладым. Ақыры бұл Ақжүніс деген тақырыпты, Ақжүніс деген жаңағы жобаны жұрт ұмытпапты әлі, арада 8 жыл өтсе де. Демек, мен бірдеме жасауым керек деп алдыма мақсат қойдым. Осы Ақжүністі әрі қарай жалғастыруым керек деп. Эфирде енді оны әрі қарай жалғастыруға мүмкіндік болған жоқ. Сондықтан журналда халықпен тілдесудің, халықпен бір байланыс орнатудың бір тәсілі ғой. Әрине. Сондықтан Ақжүніс деп осы журналда жанына Астана деген сөзді қосып, Ақжүніс Астана журналын шығарып жатырмыз. 2,5 жыл болды. Сол бағдарламаның жалғасы деуге болады, өйткені сол бағдарламада көтерілетін тақырыптар, сол Ақжүністе айтылатын мәселелер, сол бала тәрбиесі, сол ұлт мәселесі, қазақ әйелінің тағдыры, қазақ қыздарының тағдыры, жалпы бүгінгі біздің қоғамдық әлеуметтік тұрмыс тіршілігіміздің, қазақтың өмірін, қазақтың жанын суреттейтін журнал деуге болады. Театр танушы ретінде сол өзіміздің республикалық басылымдардан қаншама мақалаларыңды мен оқып тұратынмын. Қазір де жалғастыратын шығарсың. Негізі осы журналда өнер, театр тарихында орын табады. Міндетті түрде, енді өзім театр танушы болғандықтан ол салада мен қалай десем, пайғамбарымыздың хадисінде бар екен, Алла Тағала өзіңе ризық табу үшін берген кәсібіңді тастама деген. Театр тану мамандығы менің әу баста ризығымды табуға түрткі болған мамандық. Әу баста сол театрға бару, театрды көру, театрды сүю, актерлармен танысу, қойылымға қызығып жаңағы ой түю, оны жазу, сол жазудан қолма қалам ұстатқан
театр. Сондықтан енді театрдан мен алыстап ешқашан кетпеймін деп ойлаймын. Биылда магистратураға түскен жайым бар, театр танушы мамандығын әр қарай жалғастырайын деп. Сондықтан бұл театр тану деген өзімнің енді ол да бір сүйіп барған салам ғой кезінде. Ең басында мен актерлық шеберлік жаңағы Тұңғышбай Жаманқұловтың классына түстім. Одан екі жыл актерлықта оқығаннан кейін актерлық маған қол емес екен, мен актриса бола алмайды екен деп ойладым дағы. Құндақбаевтың марқұм Бағыбек Құндақбаев деген, өзіңіз білесіз, сол кісінің шеберханасы болды. Театр танушыларды бірінші рет сол кісі қабылдады. Алғаш рет ашылған курс болатын, ол сол курсқа ауыстым. Содан театр танудың бітіріп қолыма диплом алғаннан кейін біраз жылдар жұмыссыз отырдым, баламен енді жалғыз қиналып жүрдік дегендей. Күндердің күнінде отырдым дағы қазақ әдебиетіне бір мақала жазайыншы дедім. Театрға бар. Мен ол кезде театрдан қол үзген жоқпын. Мүмкіндігінше әйтеуір екі баламды бауырыма қалдырамын. Мен жүгіріп театрға барып келем, сендер қарай тұрыңдар деп беске бөліп кетемін деген секілді. Сөйтіп театрға барып келем, келгенше жаяу қайтам тіпті үйге. Ойланасың, не көрдім, не білдім, не ой түйдім. Соң қағазға түсірем, жазам. Соң қазақ әдебиетіне апарып бердім. Ол кезде мәдениет бөлімінің басшысы Әлия Бөпежанова, әйгілі мәдениет танушы қазақтың қызы. Одан кейін бас редактор Жүсіпбек Қорғасбек. Ол кісілер мақаламды жаңағы жарар жерін алады, жарамайтын жерін сызып тастайды дегендей. Жарияланды, мақалам бірінен кейін бір жарияланғаннан кейін көп ұзамай мені сол қазақ әдебиетіне жұмысқа шақырды. Сонымен әрі қарай осы саланы енді театр тану, журналистикаға келгенімді айтып отырғаным ғой. Осылай журналистикаға түсіп кеткеннен кейін енді мен жоқ, мен театр танушымын деп тек театрды ғана қуып жүре алмайсың. Ол жерде редакцияның тапсырмасы болады, оны жазасың, оны орындайсың. Әлеуметтік сала, әртүрлі тақырыптарды, салаларды қамтуға тура келеді. Сөйтіп бірте-бірте журналистиканың да қыр-сырын енді оқымасам да іс жүзінде тәжірибеде ғана бастап үйреніп кеттік. Енді 15 жыл болыпты ғой. Сәуле, енді өзіңді мына қазақ көрермені ең алғаш арулар конкурсы байқауына қатысқан кездегі, сол кезде жүлделі орынға ие болған кезден бастап біле бастады деуге болады. Енді мына журналыңда сол қазақ қызына, қазақ келіншектеріне өзіңнің әдемі ару ретінде айтатын, өзіңнің бағаның бар ма, жүргізетін не туралы айтасың? Журналда қазақ қыздарына арналған, қазақ әйелдеріне арналған айдар өте көп. Қазақ қызы, қазақ әйелі, ел анасы, аналарды шығарамыз міндетті түрде. Танымал адамдармен қатар, бейтаныс, ешкім білмейтін, бірақ өз саласының нағыз білікті шебері, кәсіби маманы деген сөз бар ғой. Өз саласын жетік білетін, сол салаға бәленбай жылдар бойы еңбек сіңірген, 10 жыл, 20 жыл, 40 жыл, 50 жылға дейін бір салада еңбек ететін кісілер бар. Сосын көп балалы аналар бар. Біздің сосын мынау өмір тауқыметін, тағдыр тауқыметін, қиындықтарды жеңіп, сондай бір өжет, қайсар мінезімен, қазақ қызына тән мінезімен алға ұмтылып, белгілі бір дәрежеде биіктіктерге, белестерді бағындырған қыздар бар, келіншектер бар, аналарымыз бар. Солар сіздердің тақырыптардың әрінің кейіпкерлері. Иә, кейіпкерлер. Ел алдында жүрген, жаңағы қоғамдық қызметтерде белсене араласып жүрген аналарымыз қаншама. Мұғалімдер, дәрігерлер. Біздің журнал мысалы нақты бір жұлдыздарға, немесе нақты бір танымал адамдарға, немесе тек бір элиталық ортаға арналған журнал емес. Әр қазақ менің жалғызым деген сияқты, сол әр қазаққа арналған журнал. Өте жақсы. Сондықтан бұның ішінде енді айдардың бәрін тізіп жату өте қиын. Саясаттағы әйелдер деген айдар бар. Қазақ қызы, мысал, жас қыздарға арналған Үкілі үміт деген сондай айдарлар өте. Қыздарға ғана арналған журнал деп те қателесіп қалмайық. Мен мына жерде ала келуді ұмытып кеттім. Біздің Мұхтар Шаханов ағамыздан бастап небір мықты-мықты ел ағалар шыққан, жігіттер шыққан журналдарымыз бар. Ол жігіттерге арналған айдарлар жобалар ішінде мысалы. Ел ағасы деген, ел мақтаған жігіт деген айдар бар. Сондықтан мен енді қоғамдық әлеуметтік әдеби мәдени журнал болғандықтан бұны тек қыз-келіншектерге арналған деп білгім келмейді. Әрине, ішінде ер азаматтарға да орын бар. Сәуле, енді өзіңді тележурналистиканың дәмін татқан, тележурналистиканың не екенін білетін бір кісідей адам ретінде білеміз. Сондықтан қазіргі біздің телекеңістік көрерменнің
көңілін, сұранысын қанағаттандырып отыр деп ойлайсың ба? Әрине, телекеңістік деген ол өте ауқымды дүние. Қаншама телеарналар бар. Ол телеарналарда қаншама бағдарламалар бар. Олар тәулік бойы жұмыс істейтін бағдарламалар, телеарналар қаншама. Сондықтан оның бәріне мен 24 сағат бойы бүкіл телеарналардың бәрін қадағалап, қарап, мониторинг жасап отырмын деп айта алмаймын. Өйтіп, мынау дұрыс, мынау бұрыс деп те айтудан аулақпын. Оның үстіне өз осы салада істегендіктен бұл саланың ыстық суығын білемін, қызығын да шыжығын да білемін, қиындығын да білемін. Тек бір әттеген-ай деген дүние бар, мынау сараптамалық дүниелер азайып кетті. Танымдық бағдарламалар, сараптамалық бағдарламалар, сосын мынау шынайы бүгінгі өмірдің тіршілігін, бүгінгі қазақ халқының, бүгінгі Қазақстанның шынайы өмірін көрсететін мынау табиғи дүниелер азайып кетті. Көбінесе жаңағы жаттанды, жасанды, сосын шоу, жеңіл-желпі, арзан шоулар көбейіп кетті. Одан кейін мынау бет әлпеті әдемі екен деп, жаңағы түрі әдемі екен деп эфирге шығара беруге де болмайды деп ойлаймын. Сосын тым жас қыздарды, жас балаларды да эфирге. Енді өздеріне арналған бір, жастарға арналған бір, жеңіл бір, сондай дүниелер бағдарламаларға болатын шығар енді. Батыста, Ресейде көбінесе 30-дан кейін, 40-дан кейін эфирге шығарады екен. Әсіресе өте салмақты, жауапты бағдарламаларға, жаңалықтар секілді, танымдық, сараптамалық бағдарламаларға. Өзіндік ой айта алатын, ой қорыта алатын, түйе алатын, түйін жасай алатын, өмір көрген, кез келген мәселеде, кез келген тақырыпта хабары бар, сондай өмір көрген, орта жастағы 30-дан кейін, 40-дан кейін адамдар шығарады. Ал біз керісінше жастарды эфирге әкеп бәрін, мен қарсылығым жоқ ол жасы айтқандай, барлық жағынан талантты болып тұрса. Бір жағынан ақсап жатады, екінші жағынан ақсап жатады. Тіпті кезінде мынау дефект деген нәрсе сақау адамдарды эфирге шығармайтын. Қазір эфирде сақау адамдарды толып кетті. Эфир деген күнделікті өмір осы екен деп бәрін, өмірдегі дүниенің бәрін қарабайырлықты да бәрін әкеп эфирге сала берген, меніңше ол дұрыс емес деп ойлаймын. Телеарна деген ол миллиондарға арналған аудитория. Журналдың аудиториясы көп болса 5000 адам шығар. Ал телеарнаның сіздер енді миллиондарды қамтисыздар ғой. Сіздер тәрбиелейсіздер халықты. Демек, өнер, мәдениет, әдебиет, баспа саласында жүрген өзіңе тек шығармашылық табыс тілейміз. Тілегіңізге рахмет, қымбат апай. Сіздерге де шығармашылық табыс тілейміз. Бағдарламаларыңыз халық көрерменін арттыра берсін. Рахмет, Сәуле. Құрметті көрермен, өнердің бұл саласын дамытқан елдер әлемдегі алдыңғы қатарлы ел болып табылады. Ендіше әлемнің мәдени жаңалықтарына кезек береміз. Өткен жексенбі күндері Кишинев алаңына ұлттық шарап күнін атап өтуге мыңдаған тұрғын жиналды. Той думан дәстүр бойынша молдаван билерінен бастау алды. Кейін қонақтар жергілікті шарап өндірушілердің өнімінен дәм татты. Дегенмен республиканың билік өкілдері бұл тойда нарықта қалыптасқан ахуалды айтпай кетуге болмайды деп санайды. Өйткені Кишинев еуроодақпен еркін сауда жасау келісімін қабылдағанымен Ресей мемлекеті Молдавиядан жеткізілетін ауыл шаруашылығы тауарларының импортына шектеу енгізді. Ресей нарығындағы біздің тауарлардың үлесі 28%-ды құраған болатын. Қазір осы көрсеткіштің тең жартысын қалыпқа келтіре алдық. Дегенмен ресейлік нарыққа тәуелді болмайтын деңгейге жету әлі ертерек. Ендігі кезекте Молдавияның шарап өнімдері Чехия, Польша, Германия мен Румыния, Қытай мен ақшыға жеткізіле бастады. Ал ресейлік тұтынушылардың өнім дәмін еске алудан басқа амал қалмады. Мен ұзақ уақыттан бері ресейде тұрып жатырмын. Ол жақта жүріп Молдавияның танымал шараптарын сағынамын. Мен ресейге алғаш көшіп барған кезде шараптар еркін саудада болатын. Енді дүкен сөрелерінен бұл өнімді кездестірмейміз. Фестивальге 100-ден аса шарап өндіруші зауыт қатысып өз өнімдерін таныстырылымын өткізді. Қонақтар арасында Гиннес кітабына енген танымал өндірушілер де болды. Жер бетіндегі тірі организмдердің 3/4 бөлігін адам көзі көрмейді. Енді табиғаттың осы бейтаныс мекенін көруге мүмкіндік туып отыр. Амстердамдағы саябақта микробтарға арналған арнайы мұражай ашылды. Осындай ерекше жәдігерлерді жинақтау ісін осыдан 20 жыл бұрын саябақ басшылығы қолға алған болатын. Мұражайға келушілер микроскоп арқылы шағын организмдердің тіршілігін бақылай алады. Қабырғаларға орнатылған экрандар арқылы мультимедиалық көрсетілімдерді де тамашалаудың жағдайы жасалған.
Күнделікті біз өзімізбен бірге триллиондаған микробтарды тасымалдаймыз. Бұл жер шар халқының санынан 14 мың есе көп деген сөз. Микроорганизмдер біздің денсаулығымызды қалыптастауға қажет екенінде ұмытпаған жөн. Қажетті дәрумендер шығарып, ас қорыту жемізге жәрдемдеседі. Хайуанаттар бағы директорының сөзіне қарағанда жер шарындағы микроорганизмдердің 99% жіктелмейтін ғылымға жатқызады. Оларды зерттеу арқылы ғалымдар нағыз революция орнатып, адам баласының ұзақ өмір сүруіне жол ашады. Мұражайдың ашылуы осы бастаманың алғашқы қадамы болуы әбден мүмкін. Қасиетті күннің келгеніне орай Сасеканың батысында зомби биін билеп өзіндік рекорд орнатты. 200-ге жуық адам топ құрып қазылар алқасы алдында оңтүстік Африканың зомба биін билеуге тырысты. Ал бишілердің барлығын бояндыру үшін грим жасаушы бірнеше топ мамандарды шақыртуға тура келді. Ал бидің өзі дәстүр бойынша қараңғы батқанда ғана басталды. Зомба марафонына фестиваль қонақтары екі санатқа бөлініп қатысты. Негізгілері зомби кейпіне айналуды қалайтындар болса, екіншісі фитнеспен айналысатындар. Екі топтың да мақсаты Гиннес рекордтар кітабына ену. Я мен зомбимын, алайда бүгінгі күні мен фитнеспен айлансамын. Мен үшін бүгін маңызды күн. Егер рекорд орнатсам, бақытқа кенелер едім. Фестивальге қатысушылар арасында зумба биінің табынушылары да болды. Бидің осы түрі артық салмақтан арылуға септеседі екен. Ал Сасекте осындай шара жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Жыл сайын мұнда 5000-нан аса адам қызықты дәстүрді тамашалауға келеді. Ардақты ағайын, таяуда нәзік өлең жырларымен оқырманның жүрегіне жол тапқан ақын Владимир Гундаревті еске алу кеші өтті. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Жанарыма сыйдыруға ұмтылдым, жарқын күнді, табиғаттың шырайлы шақтарында жүрегімен үн қатты мақтарла, асыл жырым сыр тұнған шақтамына. Осы бір жыр жолдарынан Владимир Гундаревтің ақын және тұлға ретінде өмірлік ұстанымын айқын көреміз. Кітап палатасының мәліметі бойынша Гундарев жазбақындардың ішінде бірінші орында тұр. 30-ға жоқ кітаптың авторы, 1000-нан аса газет пен журналдарға оның өмірлік ең асыл сезімдерге толы туындылары мен мақалалары жарияланған екен. Ол Қазақстанға Целиноградқа, бүгінгі еліміздің астанасы болған қалаға 17 жасында келген екен. Осы жерде шығармашылықпен айланысып өсті, кемелденді. Әзілдеп оны қазақ халқының орыс баласы деп атайтын. Тіпті осы жағдайды өзі жырға қосып өлең жазған. Республикалық Бегалин атындағы балалар кітапханасында Владимир Гундаревтің 70 жылдығына арналған еске алу кеші өтті. Ақын Астанада тұрып шығармашылықпен айланысты. 20 жылға жуық 1991 жылы өзі негізін қалаған Қазақстаннан өзге шетелдік оқырманға белгілі әдеби көркем қоғамдық саясыз Нива журналын басқарды. Бұл кісі журнал үшін өлшеусіз еңбек етіп қана қоймай, жастарға тәлімгер бола алды. Бәрінен бұрын оның журналы арқылы Қазақстан жазушылар одағының мүшесі болған көптеген талантты ақындар мен прозаиктер көпшілікке танылды. Владимир Гундаревтің өлеңдері қазақ, украин, словак, француз және өзге де тілдерге аударылды. Ақынның өзі қазақ тілінен бірқатар өлеңдер мен прозалық шығармаларды орыс тіліне аударған еді. Деректі фильмдерге сценарийлер жазды. Өзінің 70-ке толар толмас ғұмырында оның қаншама істі тындырып кеткенін жазып тұрса қаламым, сезіледі өзіме, адымдаған қадамым деген шумақтарынан айқын көреміз. Осы бір ғажайып тұлға өмір бойы тынымсыз еңбек етті. Өлеңдер мен керемет прозалық шығармалар жазды. Ол талантты публицист. Егер адамның артында өлмейтін бір ән қалса, онда оның өмірі бекер өтпегені десек болады. Оның «Ауылым, менің әні» орыс хоры мен Ольга Баранецтің орындауында бүкіл кеңестер одағына тарады. Ән күні бүгінге дейін шырқалып келеді. Құрметті көрермен, міне қазан айының тағы бір таңы атты. Бүгін ойғалған істеріңізге табыс тілейміз. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.